Қайырлы күн достар, бұл Медикон білім арнасы. Сіздермен бірге мен Алихан Ғаниұлы және бүгін біз қалыпты ЭКГ курсын бастайтын боламыз. Жалпы ЭКГ немесе электрокардиография бұл жүректің қызметін графикалық түрде жазып алу әдісі. Біз осы графикаға қарап, жүректің қызметі нормада ма, әлде онда қандай да бір патологиялық процесс жүріп жатыр ма, соны көріп бағалай аламыз. Жалпы еске түсірсек, жүрек кардиометрінің 4 физиологиялық қасиеті барлығына, немесе 4 физиологиялық қызмет деп айтсақ болады. Бұлар қозғыштық, қозу өткізгіштік, жиырылғыштық және автоматизм қасиеттері. Осы 4 қызметінде біз ЭКГ-ге қарап, көріп, тауып бағалай аламыз. Сол себепті де жүрек патологияларын анықтауда немесе оның қалыпты қызметін бағалауда ЭКГ бұл базалық бірінші реттік тексеру әдісі болып табылады және бұл өте құнды мәліметтер береді. Сол себепті де бұл ЭКГ-ны оқып түсіне алу бұл әрбір дәрігерге керек зат болып табылады. Жалпы ЭКГ-ны жазған кезде біз осындай графикалық түрде аламыз. Және бұл графикалық түрде, егер сіздер қарайтын болсаңыздар, бұл бір сызық бойында жатыр, бір сызық бойында жазылады. Дәл осы сызық бізде изосызық немесе изолиния деп аталады. Және осы изолиниядан әрбір жоғары және төмен жатқан бөліктері бұл ЭКГ тішелері болып табылады. Жалпы ЭКГ-де 5 түрлі тішені анықтаймыз. Олар бізде П тішесі, Q тішесі, R тішесі, S тішесі және Т тішесі. Және П тішесі басталған жерден Т тішесі аяқталғанға дейін, немесе келесі П тішесі басталғанға дейін, бұл бір жүрек цикліне сәйкес келетін аралық болып табылады. Және біз осы тішелердің өзгерістеріне қарап жүректің қызметі нормада ма, нормада емес па, соны бағалай аламыз. Себебі әр тішенің өзінің жауап беретін бөліктері бар. Мысалы, біріншісі ол бізде П тішесі. П тішесі негізінен екі жүрекше кардиометріне қозудың таралуын көрсететін тіше болып табылады. Яғни біз П тішесіне қарап, жүрекшелердің кардиометріне қозу нормально өтіп жатыр ма, өтіп жатқан жоқ па, соны бағалай аламыз. Яғни сіздер П тішесінің алдында изосызықты көріп тұрсыздар ғой. Бұл изосызық, яғни бұл кезде әлі импульс кардиометрге таралған жоқ, әлі синатриалды түйінде импульс туындап жатыр деген сөз. Қалай Т тішесі басталады, бұл яғни уже жүрекше кардиометріне импульс таралып бастады, олар қозу сатысына өтті, яғни оларда әрекет потенциалы басталды деген сөз. Сонымен қатар П тішесін екіге бөліп қарастыратын болсақ, алғашқы жоғарылаған бөлігі бұл негізінен оң жақ жүрекшенің кардиометрінің қозуына сәйкес келеді. Себебі біз білеміз, синатриалды түйін бұл оң жақ жүрекшеде орналасқан, сәйкесінше бірінші бұл оң жақ жүрекшенің кардиометріне таралып бастайды. Одан кейін ол жүрекше аралық шоғыр арқылы сол жақ жүрекшеге жетеді импульс. Сол себепті П тішесінің екінші жартысы ол сол жақ жүрекшеге импульстің таралғанын көрсетеді. Егер де біз оң жақ жүрекше мен сол жақ жүрекшенің кардиометрінде импульстың таралуын жеке-жеке жазып алатын болса, онда ол негізінен екі П тішесі ретінде көрінетін еді осылай. Бірақ басында уже сол оң жақ жүрекшеде қозу басталды, ол аяқтала берем дегенше уже сол жақ жүрекшеге қозу жетіп қояды, ол жерден уже полярность өзгереді, полярлық өзгереді. Сол себепті бұл ЭКГ-да екі жүрекше қалыптыда бір П тішесі ретінде тіркелуі керек. Егер біз осы жерде мысалы кейбір патологияларда ол мысалы жүрекше екі тіше болып көрінуі мүмкін, яғни бұл жерде қозу сол жақ жүрекше аралық шоғырлар бойынша жай өтіп жатыр деген сөз. Дәл осындай кейбір патологиялар бар. Оны патологияларды қарастырған кезде айтып өтетін боламын, жалпы қазірше түсінікті болу үшін. Одан кейін келесі бізде Q тішесі. Q тішесі негізінен бұл қарыншаралық перденің қозуына сәйкес келеді. Ол өзі қысқа тіше, яғни қозу келді, Q тішесі бізде бұл қарыншаралық перденің қозуына сәйкес келетін жер болып табылады. Одан кейін бізде үлкен R тішесі басталады. R тішесі негізінен оның жүрек ұшы. Жүрек ұшы, яғни қарыншаралық перденің төменгі 3/1 бөлігі және қарыншалардың бүйір қабырғаларының 3/1 бөлігіне импульстің таралуы, яғни осы зона бізде R тішесіне сәйкес келеді. Одан кейін бізде S тішесі басталады. S тішесі бұл жүректің основасы, жүректің негізіне импульстің таралуын көрсететін тіше болып табылады. Яғни қарыншалардың жоғарғы 3/2 бөлігіне импульстің таралуын көрсетеді. Ал Т тішесі бұл негізінен деполяризацияға сәйкес келеді. Яғни осы жүрекшелер, мысалы Q, R, S тішесі, уже бұл жерде қозу, қарыншалардың жалпы қозу орын алды.
одан кейін енді қозудан кейін бізде тыныштық кезеңі басталады, яғни реполяризация. Осы реполяризация, яғни қозудың тарқауы, бұл Т тішесін береді бізге ЭКГ-да. Так, бір қайталап өтсек, тағы, яғни ЭКГ-да біз 5 түрлі тішені анықтадық. Олар П, Q, R, S тішелері. П тішесі ол жүрекшелердің қозуына, яғни жүрекшелердің деполяризациясына жауап береді. Q тішесі бұл қаншаралық перденің деполяризациясына, яғни қозуына жауап береді дедік. R тішесі жүрек ұшына, S тішесі жүректің негізіне, ал Т тішесі бұл қарыншалардағы реполяризация, яғни қозудың уже тарқауы тыныштық кезеңіне ауысуын көрсететін тіше болып табылады. Яғни біз қалай бөле аламыз? Тішелері P, Q, R, S, T. P тішесі бұл жүрекшеге жауап берсе, а Q, R, S, T, яғни бізде қарыншаға жауап береді. Яғни біз P тішесіге қарап жүрекшелердегі физиологиялық қасиеттердің өзгерістеріне баға бере алсақ, Q, R, S тішелеріне қарап біз уже қарыншалардың қызметіне баға бере аламыз. Сонымен қатар P, Q, R, S тішелері бұл бізде, яғни қозу кезеңіне деполяризацияға жауап берсе, ал Т тішесі бұл бізде қозудың тарқауы, яғни реполяризацияға жауап береді. Осыны түсініп алсаңыздар. Одан кейін бізде тішелермен қатар келесі құрылымдар бізде олар интервалдар болып табылады. Жалпы ЭКГ-да біз 4 түрлі интервалдар ажырата аламыз. Алғашқы интервал ол P, Q интервалы. Ол P тішесі басталған жерден Q тішесі басталатын жерге дейін. P, Q интервалы. P, Q интервалы бізге не береді? P, Q интервалы бұл синатриалды түйінде қозудың импульстың таралып бастап, оның яғни қарыншалардың кардиометріне дейін тасымалдануын көрсететін аралық болып табылады. Яғни бұл жерде қозу, мысалы импульс синатриалды түйінде түзіліп басталды, ол жүрекшелерге таралды және түйінаралық шоғырлармен атриовентрикулярлы түйінге жетіп, атриовентрикулярлы түйін гис шоғырынан өтіп, гис шоғырларының аяқшаларына беріліп бастағанға дейінгі арал, осы аралыққа бізде P-Q интервалы жауап береді. Одан кейін келесі интервал ол бізде Q, R, S интервалы. Немесе оны біз QRS комплексі деп жатаймыз. Немесе комплекс. Яғни QRS комплексі көп тұрғызды. Q біз айттық қарыншаралық перденің қозуына сәйкес келеді, R жүрек ұшы, S жүрек негізі. Яғни QRS комплексі бізде импульстің бүкіл қарыншалардың кардиометріне таралып, бүкіл қарынша еттерінің қозу сатысына өткенін көрсететін комплекс болып табылады. Одан кейін бізде үшінші комплекс ол Q-T комплексі. Q-T комплексі немесе оны кейде QRS-T комплексі деп атайды. QRS-T комплексі бұл бізде қарыншалардың кардиометріне қозудың таралып, олардың жиырылып, ішіндегі қанды магистральды тамырларға айдап шығаруына дейінгі аралықта қамтиды. Яғни QRS-T комплексі бұл бізде қарыншалардың систоласына сәйкес келетін интервал болып табылады. Яғни QRS-T комплексіне қарап, қарыншалардағы систоланың жағдайына баға бере аламыз. И соңғы интервал бізде R интервалы. Яғни ол R тішесінен келесі R тішесіне дейінгі аралықты қамтиды. Бұл R тішесіне қарап біз бұл жүректегі жиырылу жиілігіне, яғни жүректің автоматизм қасиетіне баға бере аламыз. Оны біз қалай жасаймыз? Так, біз айттық R интервалы бұл арқылы біз жүректің автоматизм қасиетін бағалай аламыз. Оны біз қалай жасаймыз? Яғни оны біз жүректің жиырылу жиілігін анықтау арқылы бағалай аламыз. Жүректің жиырылу жиілігін анықтау бұл 60 бөлінген R.
формуласы арқылы анықталады, яғни 1 минуттағы 60 секунд, 60 секундтың ішінде РРТ-шесінің қанша рет осының интервалы болады, сол арқылы біз жүректің жиырылу жиілігін анықтай аламыз. Себебі бір РРТ-шесінің аралығы жүректің бір циклына сәйкес келетін уақытқа тең болып табылады. Бірақ біз ЭКГ-ны өлшеген кезде оны линейкамен өлшейміз, және біз оны миллиметрмен өлшейміз. Ал мұнда РР-ді секундқа айналдырып болу керек. Яғни біз оны қалай жасаймыз? Егер сізге ЭКГ параға түсетін болса, оның шетінде ЭКГ қандай жылдамдықпен жазылғаны беріледі. Мысалы, негізі стандарт қазір көп жерде 25 мм секунд жылдамдығымен жазылады, сонымен қатар 50 мм секунд жылдамдықпен жазылуы мүмкін. Егер сізде 25 мм секунд деп тұрса, линейкамен өлшеп алған аралығыңызды сіз 0,04-ке көбейтесіз, сол арқылы сіз аралықта секундпен өлшеп аласыз. Ал сізде 50 мм секунд жылдамдықпен берілсе, онда 0,02-ке көбейтіп, оны секундқа айналдырып аласыз. Яғни, мысалы, біз 2 РРТ-шесін алып өлшек, 2 РРТ-шесінің арасы 20 мм шықты дейік. 20 мм-ден біз уақытқа айналдырып алуымыз керек. Бұл ЭКГ 25 мм секунд жылдамдықпен жазылып алынса, яғни 25 мм секундпен жазылса, біз 0,4-ке көбейтеміз деді. Яғни 20 мм-ді көбейтеміз 0,04-ке, және секунд бөлінген миллиметр. Және бұл егер көбейтсек, қанша 0,8 секунд шығады. Енді біз осы арқылы жүректің жиырылу жиілігін анықтаймыз. Жүректің жиырылу жиілігі тең 60 секунд бөлінген 0,8 секунд. Бұл примерно 75-ке тең болады. Яғни жүректің жиырылу жиілігі бізде дәл осы ЭКГ-да 75 рет минутына тең болып тұр. Осылай анықтаймыз. Яғни біз РР интервал арқылы жүректің автоматизм қасиетін бағалай аламыз. Жоғарыда біз жүректегі тішелер мен интервалы туралы айтып өттік. Келесі ЭКГ-да анықталатын құрылымдар бұл сегменттер болып табылады. Сегменттерде біз изасыздықтың бойына жататын және одан көтерілмейтін аралықтарды айтамыз. Олар қай аралықтар? Олар П тішесі біткен жерден Q тішесі басылған жерге дейінгі аралық. Бұл бізде PQ сегменті деп аталады. Яғни PQ сегментін біз PQ интервалмен шатастырып алмауымыз керек. PQ интервалы П тішесі басылған жерден Q тішесі де басылған жерге дейін еді. Ал PQ сегменті ол П тішесі біткен жерден Q тішесі басылған жерге дейінгі аралық. Бұл бізде сегмент болып табылады. PQ сегменті неге жауап береді? PQ сегменті ол атериовентрикулярлық түйіннің өткізгіштігін бағалау үшін бізде көрсеткіш болып табылады. Біз білеміз, что өткізгіш жүйеде біз айтып өттік, атериовентрикулярлық түйінге келген кезде импульс ол жерде біраз кідіретін. Яғни П тішесі басылған жерден біткен жерге дейін бұл жерде, яғни импульс жүрекшілердің кардиометриясына таралып үлгерді. Сонымен қатар синусоидалды түйін аралық үш шоғыр арқылы атериовентрикулярлы түйінге келіп жетті. Бірақ импульс бұл жерден сразу гис шоғыр мен гис шоғырының аяқшаларына өтпейді, ол жерде біраз кідіретін еді. Сол себепті де біз алдымен жүрекшілер, одан кейін барып қаншалар жиырылатын еді. Дәл осы атериовентрикулярлы түйіннің өткізгіштігін біз PQ сегментіне қарап бағалай аламыз. Одан кейін бізде келесі сегмент. Келесі сегмент ол бізде S-Т сегменті. S-Т сегменті ол S тішесі біткен жерден Т тішесі басталған жерге дейінгі аралықта айтамыз S-Т сегменті деп. S-Т сегменті бізге неге жауап береді? S-Т сегменті кезінде уже қарыншаларда импульс бүкіл қарыншалардың кардиомиоциттерін қамтып үлгерді және бүкіл қарыншалардың кардиомиоциттері қозу сатысында тұр. Сол себепті де бұл бізде особо электрлі полярность көрсетпейді, сол себепті бұл изосыздықтың бойына жатады. Және бұл кезде S-Т сегменті бұл қарыншалардың кардиомиоциттердегі қанданудың, яғни қоректенудің нормада емес екенін көрсетеді. Негізінен S-Т сегментінің өзгерістеріне қарап, біз қарыншалардың кардиомиоциттерінде қандай да бір органикалық бұзылыстар болып жатыр ма, болып жатқан жоқ па, соны бағалай аламыз. Оны біз келесі ЭКГ-ны талдау курстарына толық айтып өтетін боламыз. Жалпы S-Т сегменті бұл кезде, яғни қарыншалардың жағдайына, қозу сатысындағы жағдайына жауап беретін сегмент болып табылады. Және үшінші сегмент ол бізде Т тішесі біткен жерден
келесі п тішесі басталған жерге дейінгі аралықты қамтиды. Және бұл аралық бізде жалпы пауза деп аталады. Жалпы пауза. Жалпы пауза кезінде негізінен жүрекшелер де, қарыншалар да бізде негізінен диастол сатысында болады. Яғни ол жерде жүрек кардиометстер екі камерада да олар босаңсу сатысында болады. Диастола кезінде екеуінде де қанға толы босаңсып тұрады. Сол себепті де бұл аралық бізде жалпы пауза деп аталады. Жалпы пауза түсіну үшін біз ЭКГ-дағы систола мен диастола кезеңдерін қалай көреміз, соны білуіміз керек. Давайте осында қарастырып өтсек. Жалпы біз білеміз, что жүрек циклінде систола және диастола кезеңдері бар, дұрыс па? Систола ол жүрекшелер кардиометстердің жиырылып, жүрек камераларынан қанды айдауы, ал диастола босаңсу кезінде олардың қанға толу кезеңі болып табылатын. Яғни біз оны ЭКГ-де қалай көреміз? Оны біз келесіде көреміз. Мысалы, п тішесін біз неге жауап береді? П тішесі бұл жүрекшелерге импульстың тарауына жауап беретін кезең. Яғни бұл кезде импульс тарады, олар жиырылады да қанды өздерінің қаншалары қарай айдайды. Яғни п тішесі басталған жерден п тішесі біткен жерге дейінгі аралық бұл жүрекшелердің систоласына сәйкес келеді. Яғни егер біз жалпы бір жүрек циклын 0,8 секундке тең деп алатын болсақ, п тішесінде, яғни қазір ол 0,1 секунд уақытқа тең болады, ұзындығы и ұзақтығы, то есть. Одан кейін PQ сегментінде жүрекше жұмыс жасай ма? Жоқ. Q тішесі, ол Q тішесінде жұмыс жасамайды жүрекше, R тішесі, яғни келесі п тішесі басталғанға дейін бізде жүрекшелерде уже ол босаңсу кезінде болады. Яғни бұл аралық бізде уже енді жүрекшелердің диастола кезеңіне сәйкес келеді. Және ол жалпы 0,7 секундқа тең болады. Одан кейін біз айттық, одан кейін қаншалардың систоласы қашан басталады? Қаншалардың систоласы ол Q тішесі. Яғни ең бірінші қаншалардағы құрылым ол қаншаралық перде. Қаншаралық перденің қозуынан басталады. Яғни Q тішесі басталған жерден Q тішесінде қаншалық перде қозады, R тішесінде жүрекші, S тішесінде жүрек негізі қозады дедік. ST сегментінде әлі қозу сатысында болады, ал Т тішесі кезінде олар яғни жиырылып қанда магистральды тамырларға айдау кезеңіне сәйкес келеді Т тішесі. Яғни Т тішесі біткенге дейінгі аралық бұл қаншалардың систоласына сәйкес келеді. Яғни ол орта есеппен 0,136 секундқа сәйкес келеді. Ал қалған аралық Т тішесі біткен жерден келесі Q тішесі басталған жерге дейін яғни бұл қаншалардың диастоласына сәйкес келеді. Яғни орта есеппен 0,144 секундқа созылады. Яғни мына аралық бізде жүрекшелердің диастоласы. Ал мына аралық бізде қаншалардың диастоласы. Диастола, яғни ол жүрекшелер босаңсу кезінде тұр, қызмет атқармайды деген сөз, демалу кезеңінде. Яғни екі жүрекшелердің де қаншалардың да демалу кезеңі осы Т тішесі біткен жерден п тішесі басталған жерге дейінгі аралыққа сәйкес келіп тұр. Көрдіңіздер ме? Сол себепті де бұл аралық бізде жалпы пауза деп аталады. Және бұл кезеңде жүрекшелер 2-4 камерасы да босаңсу кезеңінде тұрады. И олар қанға толады. Сол себепті де бұл аралық бізде жалпы пауза деп аталады. Біз ЭКГ-дағы бұл құрылымдарға, яғни тішелер, интервалдар және сегменттерге қарап, жүректің қызметін бағалау үшін біз олардың нормада қандай сипатта екенін білуіміз керек. Және сол нормамен салыстыру арқылы біз олардың қызметіне баға бере аламыз. Ол нормада қандай болады? Алдымен тішелерден бастасақ. Тішелерде біз олардың ұзақтығын анықтай аламыз және олардың амплитудасын, яғни изосызықтан ауытқу жағдайын анықтай аламыз. Алдымен ұзақтығы п тішесінен бастасақ, п тішесі ол негізінен нормада ұзақтығы 0,8-0,10 секундқа тең болады. Яғни бұның ұзақтығы бізге не береді? Бұл ұзақтығы жүрекшелердің кардиометстері мен жүрекшелерде өткізушілердің қозуды өткізуі мен олардың қозғалыштық сипатына баға беруге
мүмкіндік береді. Яғни мысалы ол жүрекшелер, мысалы ПТШ-сінің ұзақтығын өлшесек, ол 0,10 емес, мысалы 0,15 секунд болып кетуі мүмкін. Яғни ол ұзарса, бізде жүрекшелерде импульстың өткізілуіне қандай да бір кедергі бар деген сөз. Яғни сол себепті импульс оларда баяуырақ өтіп жатыр деген сөз. Яғни солай біз уже күдік ұстай аламыз. Ал биіктігіне, яғни амплитудасына қарап, біз оның жиырылғыштық сипатына баға бере аламыз. Нормада оның биіктігі 1,5-2 мм-ден бастап 2,5 мм-ге дейін болады. Егер 2,5 мм-ден асып кететін болса, яғни жүрекшелер нормаға қарағанда қаттырақ жиырылып жатыр деген сөз. Яғни ол жүрекшелерге түскен нагрузкадан хабар береді және ол жүрекшелердегі гипертрофиядан хабар беруі мүмкін. Керісінше қайта мысалы 1,5-2 мм-ден төмен түсіп кететін болса, онда олардың жиырылғыштық қасиетінің төмен түсіп кеткен, яғни ол жерде қандай да бір органикалық бұзылыстар болып жатқанын көрсетуі мүмкін. Осы үшін керек амплитуданы біз изасыздықтың бойынан және сол тішенің ең алыс жатқан нүктесінің аралығын өлшейміз. Нормада енді ол ПТШ-сінің орталық бөлігіне сәйкес, кейбір жағдайда ПТШ мысалы басында көтеріліп, сразу төмен түсіп кетуі мүмкін, осындай сипаттар беруі мүмкін. Сол кезде ең биік нүктені тауып аласыз, сонымен изасыздық аралығын өлшейсіз. Осы бізде амплитуданы береді. Келесі бізде ол Q тішесі. Q тішесі нормада ұзақтығы 0,103 секундқа тең. Ал амплитудасы R тішесінің амплитудасының 4/1 бөлігінен асып кетпеуі керек. R тішесі нормада амплитудасы 20-25 мм, ал R тішесінің амплитудасы ол 20 мм-ге дейін болады. R тішесі мен S тішесі негізінен ұзақтығы жеке-жеке қарастырылмайды. Олар жалпы QRS комплексінің құрамында қарастырылады және олардың жалпы ұзындығы 0,7-0,9 секундқа тең. Ал T тішесінің ұзақтығы ол нормада 0,16-0,24 секундқа тең, ал амплитудасы 5-15 мм аралығында ауытқиды. Ол яғни қай отведениеде жазылуына байланысты әртүрлі болады. Оны біз келесі сабақтарда толық айтып өтетін боламыз. Одан кейін интервалдарға келсек. Интервалдар алғаш сол Q интервалы, яғни P тішесі басталған жерден Q тішесі басталған жерге дейінгі аралық. Ол нормада ұзақтығы 0,12-0,20 секундқа тең және айтып өттік. Біз Q интервалы ол централды түйіннен пайда болған импульстің қаншаларға өтуін сипаттайтын интервал болып табылады. Егер Q интервал ұзарып кететін болса, нормада көп кездесетін патология, то есть өмірде көп кездесетін патология. Яғни бұл бізде қандай да бір қанша аралық құрылымдардың үстінде өткізгіштің бұзылуын көрсетеді. Яғни импульстардың өтуіне кедергі бар деген сөз. QRS комплексін айттық. Одан кейінгі екі интервал, Q интервал мен R интервалдар ол негізінен жүрекшенің жиырылу жиілігінен тікелей тәуелді болады. Ол нормада дәл осындай ұзындықта деп нақты айта алмаймыз. Оны біз жүректің жиырылу жиілігін есептеу арқылы табатын боламыз. Яғни сол арқылы олардың ұзақтығы да әртүрлі болады. Сонымен қатар бұл Q, S және жалпы пауза сегменттерінің ұзындығына да байланысты. Яғни осылардың ұзындығы жүректің жиырылу жиіліктерінің ұзындығына байланысты. Сонымен қатар біз QT интервалын есептей аламыз нормада. Ол базет формуласы арқылы есептеледі. Базет формуласының келесіде, яғни QT интервалының ұзақтығы ол коэффициент көбейтілген R тішесінің арасы. Коэффициент бізде ер адамдар үшін 0,37-ге тең, әйел адамдар үшін 0,40-ға тең. Мысалы біз алсақ, жаңа айттық, R тішесінің арасы 20 мм дедік. Бұл 25 мм секундтен жазылып алған болсын. Оны секундқа айналдыратын болса, ол 0,18 секундқа тең болады. 0,18 секундта осы жерге қоямыз. Әйел адамның болса, яғни QT интервалы ол 0,40 көбейтілген 0,8. Ол тең болады 0,32 секундқа. Яғни осылай бұл әйел, егер бізде бұл пациент әйел адам болса, оның QT интервалы 0,32 секундқа тең екенін анықтап алдық. Бүгінгі сабағымызда біз ЭКГ-дағы базалық білімге тоқталып өтті, яғни тішелерге, интервалдарға, сегменттерге және олардың нормадағы сипаттамаларына баға беріп өттік. Келесі сабақтарымызда біз ЭКГ-ны қалай тіркейміз, олардағы стандартты тіркеулер, күшейтілген тіркеулер және
кеуделік тіркеулер бар, олар қалай орналастырылады және олардағы тишелердің көрініс беру ерекшеліктері қандай, неге бізде кейбір тишелер изолиниядан жоғары жатыр, кейбір тишелер изолиниядан төмен жатыр. Бізде айттық 5 тише болса, 3 тишесі көбінесе нормада оң болады, 2 тише теріс болады, яғни изолиниядан төмен жатыр деген сөз. Бұлардың сипатын, ЭКГ-ның жазып алу механизмін және бізге нормада ЭКГ парағын берген кезде біз оны қалай талдауымыз керек. Соларды біз келесі сабақтарда толық айтып өтетін боламыз. Сол себепті бізбен бірге болыңыздар, сабақтарды жіберіп алмаңыздар. Ал әзірге біздің ЭКГ-ға арналған сабағымыздың алғашқы бөлімі өз мәресіне жетті, сіздерге пайдалы болды деген үміттеміз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.